Армысыздар Хабар 24 арнасында Кылмыш хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздермен Олжас Омарбек алдымен аңдатпа. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Жантүршігерлік жол апаты Алматы облысында болған қайғылы оқиғаның жай жапсарын полиция тексеріп жатыр. Қарасура арнайы операциясы шара аясында елімізде 1 тоннадан астам есірткі тәркіленді. Түркістан тұрғыны алаяқтық үшін 2 жылға түрмеге отыруы мүмкін. Қауіпсіз демалыс. Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары балаларға судағы қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Алматы облысының полициясы екі әйел қайтыс болған қайғылы жол апатының мән-жайын анықтап жатыр. Тағы бір адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Апат Ақсай Шонжы Қалжат тас жолында болған. Аталған автожолмен келе жатқан Lexus көлігін тізгіндеген 32 жастағы келіншек рөлге ие бола алмай аударылып қалды. Жол көлігі оқиғасы салдарынан жүргізуші мен оның жолаушысы сол жерде қайтыс болды. Елімізде заңсыз айналымнан 1 тоннадан астам есірткі тәркіленді. Бұл Қарасора арнайы операциясы аясында бір айда табылған есірткі. Жалпы аталған іс-шара еліміздің оңтүстік өңірлерінде Қарасораны дайындауға және оны тасымалдауға қарсы, сондай-ақ есірткі таратумен шұғылданатын ұйымдасқан қылмыстық топтардың жолын кесуге бағытталған. Отызбірінші маусымнан бері арнай операция аясында барлығы 221 қылмыс анықталды. Мәселен, Жамбыл облысында 232 келі марихуана дайындаған жергілікті тұрғын ұсталды. Түркістан облысында апиын көп нәрін өсіретін 2 есірткі алқабы жойылды. Құрамында есірткі бар өсімдіктердің жалпы салмағы шамамен 230 келіден асады. Бұдан бөлек Жамбыл облысының Қонаев, Екібастұз және тағы да басқа қалалардың тұрғындарынан ірі көлемде есірткі тәркіленді. Түркістан полициясы кезекті алаяқтық туралы іс бойынша сотқа дейінгі тергеу бастады. Бұл жолы алаяқтың құрығына жергілікті тұрғындардың бірі түсіп қалды. Ол шамамен 3 миллион теңгесінен айырылды. Жәбірленушінің айтуынша, танысы оған 10 сотық жер алуға көмектесуге уәде берген. Аңғал әйел оған үлкен көлемде ақша беріпті. Бірақ ақшаны алған алаяқ ізім-ғайым жоғалып кеткен. Күдікті ұсталды. Енді ол 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 1-ші бөлігі, яғни алаяқтық бойынша тіркелген. Бұл баптың санкциясында мүлкі тәркіленіп, 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан шектеу, немесе сол мерзімге бас бостандығынан айыру көзделген. Қазір күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, оқиғаның толық мән-жайы анықталуда. Және барша тұрғындардан алаяқтардың айласына түсіп қалмауға кеңес береміз. Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары балаларға судағы қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары демалыс лагерлеріне барып, балалармен профилактикалық жұмыстар жүргізді. Құтқарушылар балаларға теориялық нұсқаулар беріп, алғашқы көмек көрсету ережелерін үйретті. Жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін құтқарушылар тыйым салынған шомылу орындарын үнемі бақылайды. Полициямен бірге қауіпсіздік талаптарын бұзғандарды анықтап, оларға түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Судағы қауіпсіздік шаралары. Балаға суда шомылуды үйретіңіз. Суға шомылатын жерде жалпы судың тазалығын, тереңдігін мұқият тексеріп алыңыз. Суға тек қана рұқсат етілген жерлер мен жағажайларда шомылыңыз. Бала жағалаудан алысқа кетпесін. Суға түскенде баланы көзден таса қылмаңыз. Қоршау белгілерінен, бұйлардан тысқары аумаққа шықпасын. Техникалық ескерту белгілерінің, бұйлардың және басқалардың үстіне шығушы болмаңыз. Суға шомылу кезінде қарапайым ережелерді сақтамасақ, қауіпті жағдайларға тап болуымыз мүмкін. Балаларға емес, денсаулығы мықты жүзе білетін адамдар да қайғылы жағдайға тап болады. Сондықтан сақ болайық. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kezekshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.